Poliyadan kelgan. U yoqda militsiyalar bo'lgan, qo'rqib qashib, bu yoq bilan qasamiz deb, mana birinchi uy bularga qirgan. Shunday alav jaqib bularni kuydirib, mana shu yoqqa ketganda. Сообщение о том, что таджикский юноша якобы совершил насилие в отношении 7-летней девочки-казашки, обернулись ЧП. В селах Сейфулина и Дихан Яралиевского сельского округа подожгли несколько домов, магазин, автомобили. Этнические таджики подверглись избиениям. В небольшом селе Дихан живет 34 таджикские семьи. Дома Лилии Арзмуратова и ее родственника, расположенные в одном доме, подожгли неизвестные. После пожара обвалилась кровля. Сгорела и машина. 9 баланың анасымын. Балаларым деханчылык bilan kun ko'radi. Yozi bilan ishlab, qishda mana shuni tergan mehnatimizni jeb jatamiz. Boshqa ne ishimiz yo'q. Saat 2dan 47 minut o'tganda bir hayhaylab tovush keldi. Kelinga aytdim, kelin bolalarni olib qoch. Kelyapti dedim. Bolalarni bo'lsa banyaga jashirdik. Kim qilgan bo'lsa shuni qilsin borib. Biz hech kimga mana shuncha qazoqlar bilan yashaymiz. Xudoga shukr, bittasi bir narsa demaydi. Житель села Дихан Максут Туйгынов говорит, что накануне событий он предупреждал заместителя сельского акима о возможных последствиях, когда группу молодых людей полицейские не пропустили в Сейфулино, где жил подозреваемый в насилии. Молодежь, убегая от полицейского спецназа, пришла к домам таджиков в Дихане, рассказывает Максут Туйгынов. Keşi cinasına bargan biz 9 aldın kunu. Bir bala aytgan turib, budan da jamon bo'ladi. Aldın ama sen dedi bir bala aytdı turib o'rnidan. Uni anolar aytdilar. Ne deb o'tibasın sen deb aytdi da. Sonra aytgani bo'ldi kecha tunda, как раз mаған zvandadi bu kişi. Maqa dedi, o'sina jinas bo'lib o'tirgan, bir yerda jina olib o'tirgan. Men zamakimga zvandadim. Однако сотрудники полиции, похоже, не сумели предотвратить нападение. Урозбай Данияров, житель соседнего с Диханом населенного пункта, который местные называют вторым отделением, рассказывает, что вышел на улицу, услышав шум и крики. Село Сейфулино Яралиевского сельского округа под усиленной охраной силовиков. На улицах машины противопожарной службы, отряды полиции и служащие Национальной гвардии. Заместитель акима Южно-Казахстанской области Уласпек Садибеков говорит, что меры безопасности были приняты сразу после того, как стало известно о волнениях в Сейфулино. По его словам, несмотря на то, что в селе Сейфулино находились полицейские подразделения, группа молодых людей пришла к селу, но не попав в Сейфулино, отправилась в соседнее село, где разбили окна в магазине и подожгли дома. Заместитель акима считает, что случившееся не межнациональный конфликт, а хулиганство. Медициналық зерттеу тексеру жұмыстарын алған. Нәтижесінде ондай медициналық сараптама қорытындысы ондай жаңағы зорлау фактілері болмаса сондай орын алмаған деген алдын ала бірінші болжам солардың қорытындысын берілген. Соған байланысты ары қарай ол жұмыстар тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Соған байланысты көрші екі елдің үйдің азаматтары ата-аналар бір-бірімен қол алысып, ондай жағдай орын алмағандығын білгеннен кейін, сол қалып, сол тірлік сонымен бітті деген мәселе болған. У Махамбета Истлеева, отца 7-летней девочки, которая предположительно подверглась насилию, другое мнение на этот счет. Он не подтверждает, что семья подозреваемого и предполагаемая пострадавшая сторона закрыли вопрос. Сот сараптамасын бүгін әкеп тапсырдық, әлі нәтижесін көрген жоқпыз. Ұйымдастырып атқанымыз жоқ бұны. Сендер келіңдер, осылай қылыңдар, өстіңдер деген неден аулақпыз. Бізге де әйтеуір бұда адам, бізде адамбыз. Ол тәжік, қазақ деп бөліп атқан жоқпыз. Әйтеуір біз осы қызымызды жаңағыдегі оқиғасын сорлап бізге әділ шешім шешіп берсе, сол жаңағыдегі болған оқиғаның егері жазасын алса болды бізге. Бірақ мен әлі ешкімге кешірімді бергенім жоқ бұл жаққа. Біреулер жаңағыдай ойбай пәлен миллион ақша алыпты, кешірімін беріп қойыпты, үйтіп қойыпты деген әңгіменің бәрі қауышып. Мать девочки говорит, что состояние ребенка стабильное. Испуг, который она испытала, прошел. Қызыңыздың жағдайы қалай қазіргі кеше оқиғадан кейін?
Поговорив с семьей Истлеевых, которые обратились с заявлением о подозрении на насилие в отношении своей дочери, репортер Затыка направился в дом предполагаемого подозреваемого. Дома расположены по соседству, однако находившиеся в доме подростка люди не изъявили желания говорить. По словам жителей, родителей подозреваемого сейчас в селе нет. Один из местных аксакалов села, Сапар Акбаев, недоволен тем, что местные власти не смогли предотвратить ЧП. Балдар жинабамыз деген, анау қыламыз, мынау қыламыз деген ауылда әңгіме гуілдеп тұрды. Ауылда участковый бар, біреуінің үшеу. Әкім тұр мынау. Соның бәрін жабатын, басатын. Біздің участковыйымыз кән, әкіміміз кән. Әттен жаңағыдегі шығып, лаулап от жанғаннан кейін барып, мынауға кетті. Некоторые жители Сейфуллина повторяли, что случаю с предполагаемым насилием предшествовали другие инциденты. По словам сельчан, если со стороны представителей национальных меньшинств совершаются какие-то правонарушения, то виновные не несут должного наказания. Поэтому молодежь вышла на улицу, якобы встав на защиту чести народа и чести девочки, считают жители. Когда мы подошли к дому пострадавшего Махамбета Истлеева, через его двор проходила таджикская женщина с 5 детьми. Балдарына түнде кеп қалса не істейміз? Ана қандай тасимыз? Ана огородтың ішінде жатып жатыр адамдар. Кішкентай баламен қандай жатамыз? Сонымен кеттік те қорқып. Күндіз кеп жатырмыз, кешке кетіп жатырмыз. После поджогов Яралиевский сельский округ ввели войска. На улицах дежурят 1500 военных. Задержаны более 30 человек. Многих из них впоследствии освободили, оставив под стражей предполагаемых организаторов. Все села Яралиевского сельского округа, где преимущественно проживают этнические таджики, находятся под охраной военных. По данным представителей Мактааральской районной больницы, в клинику после печальных событий поступили 3 человека с травмами. Айнур Алимова, Асылхан Мамашева, Токмалда Кусаинов, Азатык ТВ.